Еба, братан, машина құтты болсын. Рахмет, рахмет. Үш. Сәл мияққа барып тұрайықшы. Жайша ма? Егесі келіп қалды мына. Біз Опель ғой. Таксовка анау мынау движение дейміз ғой. Блядь. Райондағы Бақош, братан. Черный тірлік ары бері деген қою керек негізі. Жайша ма, братан? Зиян ғой ол, опасный ғой. Неге? Черновой ұрып жатырмын ғой мен қазір. Суық жердемін да. Стройка деген болмайды, денсаулық батып тастайды. Система керек негізі бізге ше. Районға ма? Жоқ, ей, аташке, аташке ауырып жатыр, система қою керек оған. Жақын жерде больница бар ма? Е, братан, қызын да алып қашып кетті ғой. Курстам, курстам. А, білетін мен. Жоқ, мобилографияның курсындамын ғой мен қазір. Солардың тойын түсіріп беремін еще. Соны келісіп тұр, күйеуі ғой мынау. Е, братчиклерім, қалайсыңдар? Братан, өзің айтқанда істеп тастадық. Нені? Жазып жібер дедің ғой. Бір апта бұрын айттым ғой мен. Мегабайттарың жоқ па, или менің соңғы жазғанымды оқымадыңдар ма сендер? Сол кезде барып сразу жазып жібердік қой, полицияға айтып. Ба, кешірімін алып, ақшасын алып қойдық қой біз олардың уже. Не істейміз енді? Арыз қайтарып аламыз. Бәлә сендер. Давай, братчик, саған сен хорошо өзің істеп таста. Давай, братан. Ой, қайтайық, қайтайық, қайттық, қайттық. Ана оятсаң, ойбай. Қайттық, Елнұр, қайттық. Сенің бай досың. Кішкене ыстық болып кетті ма, иә? Иә. Қазір. Дәурен, мына вертолетті былай қиғашынан бізге қарай бұрыңдаршы. О, міне әдемі. Міне ұрды, ұрды, жел ұрды. Ана Голливудтағы островтың не? Ассалаумағалейкум, мәке, сәке, қандайсыз? Бір қарызға бір 500 мың теңге бере тұрасыздар ма? Өтініш. А, шүберектің өзі бір миллион теңгедей тұрады. Аха. Мә, үйдің шет жағына қонасыңдар ғой. Балдар күйіп қалмасын, абайлаңдар. Магазинге жұмсадың. А, магазинге жұмсам самолетпен. Үлкен балам ғой, Европадан келді. Аха. Бүкіл жағдайын, яқтысын, машинасын бәрін әпердім. Аха. Оқымай қашып келіп алған ғой. Топас та топас. Енді не? Газель айдайды шешесі. Газель алып қойдым, бар. Құр кет бәрі. Между город газель айдайды. Ақшаның қадірін білмейді да бұлар. Мыналар не ну? Адамдар ғой. Адамдар? Иә. Осындай бола ма не бұлар? Кеше автобуста бір қызды көріп қалғансың. Сындым ғой ана, суретке түсіріп алдым ғой. Жайша ма? Признаваш, Шымкентке салып жібермеймін бе? Райондағы Бақош, братан. Шешіп тастап, братан, кеше. Қалай шештіңдер? Мамашыға айтып бердім. А? Мамашыға айтып бердім. Районға кір келтірдің ғой сен, братчик. Полицияға айтатын әңгімені мына мамаға айтып жүрсің сен. Мен алдық қой енді. Е, қалай білмейсің, парақ пен ручка беріп жібердім ғой полицияға деп мен саған. Жоғалтып алдым ғой оны. Е, братчик, басылшы мәл болды. Басылмаймын, не демекшісің? Скорыйға звондашы. Ұры бір скорыйға салып жібермекшісің ба, братан? Фарш болып кетесің мына жерде. Құлағына қарасам, мүжіліп қалған онда. Құлағымен төбелеспейді ғой. Құлағымен төбелессе екен деп қалайын деп тұр ғой қазір. Борец қой мынау. Кірдім онда мен, братан. Мен де кірдім. Ө, қайқа? Е, жаңа скорый шақырып келеміз. Е, братчиктің районда жүргенде біраз болып қалды, ә? Иә. Прессін байқап көреміз а? Көрсе, братан. Ей, бар екен, е, Бар пресс. ғой. Оңай емес. Ей, братан. Жылайын деп жатсың ба, братан? Ей, ұят болып қалды, братан. мынау. Байқатпай ұрды ғой. Ей, енді ұят қой, братан, жыламаса. Соқыр жегім бар ғой менің. Мынау жасыңа сай емес қой, братан. Мамам айтамын мен сені. Соттан. Ей, братан. Ой, берсем, братан. Әйел, мен де ұрамын. Ой, давай. Ма, бір ұр болды. Болды ма? Жыламайды ғой. Өте тырысып қалатын роднойың. Короче, на очкиден біреу ақ қалған ғой. Тәте деймін да, тез тез алып аламын, анау ала алмай қалады. Тағы көрейін да. Ей, бетін бәрін сызып тастайсыңдар, білемін ғой, бетін бәрін ұстап бүйтіп. Ей, мә, мә, мә. Мә, и так сызылып тұр, ей. О, ана көт тырысты ғой. Мал, мә деймін. Бір лақтыршы. Бес бір Ей, жаңа алдық қой. Мә, мә, мә. Ей, шеше, мынау. Көтін ұсташы ананы, көт тырысты ананы. Мә, е. Мә, кеше вечер потолок болды ғой. е. Қыздарды айтса сен ғой аяқтағы. бардыңдар ма не? Барғанда, ей, Бақа шақырды, чисто случайно кіріп қалдық. Мен шақырмадыңдар ма сонда? Ей, аяқ асты кіріп қалдық Бақа досым. шақырды бізді. Досым, ей. Кішкене. Нормально ма? Тема ғой мынау. Брат, қазір үшеуміз бірдей иіс сасып жүреміз ғой. Бәле. Сасып жүре берейін ба сонда? Ей, мә, бір себе саламын. Ей, ала салшы, досым. Рахмет, мә. Рахмет, брат. Ойлаңдаршы, жерден 150 мың доллар тауып аласың да, короче. 50 мың доллар саған беремін, родной. 100 мың долларға бір үй мен машина, бизнес ашамын. Маған да берші, брат. Ей, көріп тұрсың ғой, жетпей тұр ғой өзімізге. Адам екенсіздер ғой. Жоқ ақша бермей. Ей, 100 мың доллар саған берейік. Керек емес, ол Каспий блокты аударма. Ей, жоқ ақша Өзім де ғой. тауып аламын. Мә, родной, осырмашы, иә, сен осырғың білемін ғой, қатты сасиды. Неге менікі ғана? Сендердікі де сасиды. Ой, сен алдында осырдың ғой, қоңыр иіс шығып кетті, білемін ғой. Отырмын. Ей, Асқар! Ей, отыра бер. Тоқтаса ей! Далада осырып жүремін дерем. Ей, даланы сасытасың ғой қазір. Ой, Ей, бер! Ей, родной. Бә, алып келші мынаны, бля. О, Бақош, братан, көрінбей кеттің ғой, братан. Жаз болса көшеге шыққым келмейді менің. Жайша ма? Қыздар қысқа киінеді да просто деп қоясың. Райондағы Бақош, братан. Кешке шөп келемін, дайын болыңдар, шөп. Болды, братан, дайындаламыз ғой, баклажка анау мынау бәрі шығады. Баклажка жайша. Сен қандай шөп айтып отырсың? Жоңышқаны айтып жатырмын мен кәдімгі. Сиыр, мал жейтін ше. Мал. Братан, көп қаналар. Көріп тұрмын, қашан келеді балалар? Келеді ғой. Қашан? Кеше кетті ғой армияға. Шығарып салдық қой, нормально шығарып салдық қой. Енді бір жыл тұрамыз осы жерде. Аяқ киім шлеп киген сенің, иә? Иә. Менікі Найк қой. Енді. Давай, братан. Е, братан, 7 майға қандай подарок алдың? Кіндігімнің астындағын алдым ғой, братчик. Дымдамапсың да, иә? Ремен алдым, мал. Иә? Ремен кәдімгі. О, Бақош, қалай жағдай? Е, братан, Бақош, братан, Бақош, братан. Отыршы ма, қол күресіп кел. Бақош дей бер. Балаларың жинашы кеш. Темекі пустой болып қапты ғой, таусылыпты ғой темекі. Енді? Енді дейді. Магазинге барып қайтайын онда мен. Болды, горелла алсай, ішесің бар анда горелла, екі горелла ал. Екеуін аласың. Тігеді екенмін ғой, бәрін тігеді екенмін ғой. Ставканы ма, братан? Жақтарыңды, жақтарыңды, жақ мынау, жақ. Құрса магазин. Болды, братан. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. А чё, саған амандасуды үйретпедім ба не? Жоқ, үйретпеді. Дым қиындық жоқ, інім. Бүйтіп қолыңды созасың, міне. Ассалаумағалейкум дейсің, бір жағдай сұрап қойсаң болды ғой. Түсіндің ғой, иә? Көрген кезде амандасып жүр, иә? Көтін қысып жүр, иә? Райондағы братандар. Братан, братчик, темекі шегесің ба? Бар ма, братан? Еба, сендер кәдімгі братандардың көзінше темекі шегетін боласың. Қош, қош, қош. Шегем, 2007-мін ғой, өстік қой, шегеміз да. 2007, иә? Иә, өстік. Өлә, мыналар, иә? Ау, ау, аманатым, айта бер. Е, сыртта балдармен тұрғанмын ғой. Ей, жеңгелерің ғой. Иә, иә. Е, давай, пупсик, сосын звондаймын. Давай. Не болды, давай. А чё, братан, жеңешкімен айырылысып кеттіңіздер ма? Қатты жақсы көретін едіңіз ғой, братан, е? А? Не болды? Кім? Қаладан келген туысқаным ғой, братан. Не деп жатыр? Мен ұрғанға айтып жатыр да. А, нормально, бәрі просто жақсы көремін ғой, братчик, ойнап жатырық та. Братан деп айтып берсе кішкене. Ол қақпайды, тең келесіз ғой. Е? Молодец. Ойнап тұрайық енді, дайындалып өзіміз. Е? Е, мен ойнап жатырмын.